Қызылорда облысындағы Қорқыт Ата мемориалдық кешені көшпенділер ойындары аясында туристік бағыттардың қатарына енді. Осыған орай ескерткіш маңында күн сайын мәдени шара өтеді. Халықаралық автобан бойындағы тарихи нысанға туристер көп аялдайды. Бұл жолы ескерткіш маңына киіз үй құрылып, арқан тарту, асық ату, қазақ күресі секілді спорт түрлерінен қойылым көрсетілді. Қонақтарға қазақтың ұлттық тағамдары ұсынылды. Қорқыт Атаның туған жері Жанкент қаласынан табылған экспонаттар бізде музейде қамтылған. Сол экспонаттар мен қызығушылық танытады. Әсіресе қобызбен және де қошқар бейнесінде культтық бұйым бар, пештің аузы, ошақтың аузын қызметін атқарған. Сол бұйымды өздері суретке түсіріп, сол жайлы көбірек мағлұмат алады. Осындай ұлттық спорт ойындарынан көріністер, ұлттық жаңа қолөнер шеберлерінің көріністері тұрақты түрде өтіп тұрады. Туристер келген жағдайда біз өзіміздің ұлттық өнерімізді, ұлттық спортымызды осы келген шетелдік туристерге насихаттауға біздің мүмкіндігіміз бар.